Қазіргі таңда Қазақстанда ғана емес, әлемдегі басты мәселенің бірі қоқыс. Жыл сайын адамзат 2,2 миллиард текше тонна қоқыс шығарса, соның 20% ғана өңделеді екен. Батыс Қазақстан облысы экология департаменті заңсыз қоқыс тастайтын жерлерді жою жұмыстарын жүйелі түрде жүргізуде. Ағымдағы жылдың сәуір айында қанша күл қоқыс орындары анықталды? Сюжеттен көрейік. Қоқыс. Көктем шыққаннан қыс түскенше айтылар сөздеріміздің бірі. Расында қоқыстың күрделі мәселе екенін көшеден де байқауға болады. Алыстағы ауылдарды, заңсыз полигондарды былай қойғанда, демалыс орындарында өзен көл мен тау бөктерінде түрлі қалдық шашылып жатады. Мына жер қазір өздеріңіз білесіздер, қала полигонын, қатты тұрмыстық полигон қарсы беті жыл сайын тазартылады. Осы жерде күл қоқыстар пайда болуда жыл сайын. Қазір мына жұмыстарды жүргізу бірге жергілікті жасаған әкімшілігімен бірге тазарту жұмыстарын жүргізудеміз. Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының ағымдағы жылдың сәуірдегі мәліметі бойынша Бөрлі ауданы 55, Теректі ауданы 23, Байтерек ауданы 17 және Орал қаласы 6 жерден рұқсатсыз орналастырған қоқыс қалдықтары анықталды. Осы секел қоқыс орындарын тазарту жұмыстары барысында экология департаментінің мамандарымен бірлесіп орындарды анықтап шығару жұмыстарын қарқынды жүргізілуде. Жалпы айтатын болсақ, Саратов тасжол бойы Балауса шағын ауданы Рыбцех елді мекені аумақтарынан 540 текше метр қоқыс шығарылған болатын қазір таңда. Қоқыс мәселесі атқарушы органдардың ғана емес, қоғамның әрбір мүшесі бас ауыртуға тиіс түйткіл. Әрине, мемлекеттік мекемелер қалдықтардың дер кезінде шығарылуына, санитарлық, экологиялық тараптардың сақталуына, оны өңдейтін зауыттар салуға міндетті. Әйтсе де қоқысты заңсыз орындарға тастамау, оны сорттау, қоршаған ортаның тазалығын сақтау секілді мәселелер тұрғындарға тікелей байланысты. Егер бұл мәселеде билік пен халық бірлесіп әрекет етпесе, қоқыстан құтылу қиынға түседі. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.